Құрметті Әлихан Асханұлы, қазіргі таңда Қызылорда облысы бойынша 4 қала, 6 аудан орталығы және 19 елді мекен табиғи газға қосылған. Бұл барлық елді мекендердің тек 11.3%-ын құрайды. Облыс аумағында табиғи газ қосылмаған елді мекен тұрғындары тарапынан газдандыру мәселесі жиі көтерілуде. Атап айтқанда, Қызылорда облысы Қармақшы ауданында тек аудан орталығы Жосалы кенті ғана газдандырылған. Қызылорда облысының әкімдігі тарапынан Қармақшы ауданының Дүр Оңғар елді мекенінің газдандыру жобасының жоба сметалық құжаттамасы 2022 жылы әзірленіп, мемлекеттік сараптамасының оң қорытындысын алған. Дүр Оңғар ауылының газдандыру жобасын жүзеге асыру жағдайында болашақта Қармақшы ауданының 9 ауылдық елді мекенін газдандыруға мүмкіндік пайда болады. Себебі елді мекендердің табиғи газға қосылу нүктесі осы жобада қарастырылған. Жобаның жалпы құны 7.1 миллиард теңгені құрайды. Оның ішінде республикалық бюджеттен 6.4 миллиард теңге, облыстық бюджеттен 710 миллион теңге. Жобаны жүзеге асыруға Қазақстан Республикасы энергетика министрлігінде 2024 жылғы республикалық бюджеттен 750 миллион теңге бөлуге бюджеттік өтінім ұсынғанмен қолдау таппады. Жоғарыда аталған негізде, құрметті Әлихан Асханұлы, жобаның әлеуметтік маңыздылығын және осы жоба аясында қосымша 9 елді мекенді газдандыруға мүмкіндік пайда болатынын ескере келе, Дүр Оңғар елді мекенінің газдандыру жобасын бастауға 2024 жылғы республикалық бюджеттің бірінші нақтылауында 1 миллиард теңге қаржы бөлуге ықпал етуге жасауыңызды сұраймын. Құрметпен парламент мәжілісінің депутаттары, Қазақстан Республикасы Аманат партиясы фракцияның мүшелері Әбенов, Жайымбетов, Ергешбаев. Рахмет.